қазақстандықтар. Бүгінде бәріміз коронавирустың жаһандық пандемияға ұласып отырғанына куә болудамыз. Осынау қиын кезде барлығымыз сақтық шараларын ұстануымыз керек. Біз Шардара қаласындағы номер 16 колледж ұстаздары барлығымыз үйде отырып студенттерімізге қашықтықтан оқу білім берудеміз. Барша қазақ елін ұстаздар мен дәрігерлердің еңбегін қолдау мақсатында үйде отыруға шақырамыз. Тазалықты сақтайық. Біз үйдеміз, біз біргеміз. Біз Шалғайда жатқан Шағалалы Шардара қаласының номері 16 колледж студентіміз. Құрметті жастар, біздің еліміздің тарихында бұдан да ауыр жылдар не бір зобалаңдар өтті. Еліміз бірлік пен ынтымақтың арқасында бәрін жеңді. Біздің колледж студенттері әлемді жалаған індетті жеңу үшін ұстаздарымен, ата-аналарымен, бауырларымен, елмен бірге барлық нұсқаулықтарды орындаймыз. Бірге бәрін жеңеміз. Біз біргеміз. Құрметті қазақ елі, қандай зұлмат келсе де ұстазын, дәрігерін ұлықтаған ел едік. Ел басына қандай қиын күн туса да ұрпақ қамын ойлап, да адам баласының денінің саулығын ойлаған абзал жандарының еңбегінің соншалықты жемісті, соншалықты қиын, соншалықты жауапкершілігі жоғары екеніне тағы да көзіміз жетіп отыр. Біз Шардара қаласының номер 16 колледж ата-аналарының атынан барлық қазақстандық отбасы иелеріне айтамыз. Құрметті ата-аналар және балалар, ұстаздар мен дәрігерлердің еңбегін қолдау үшін үйде отырайық. Олардың айтқандарын жауапкершілікпен тыңдайық. Тазалықты сақтап, сауатымызды ашайық. Біз сіздермен біргеміз.